Құрметті қыз келіншектер, бүгін Мақпалдың мекені Айдарында төрт құбыласы түгел әйел. Ағайынды төрт жігіт жүгінісіптердің анасы. Сондай бір қазақы тәрбиені бойына сіңірген, отбасылық құндылығын жоғары қойған отанасы Айнұр Жүгінісова. Айнұр ханым, қош келдіңіз. Рахмет. Айнұр ханым, сіз өзіңіз айтып қалдыңыз. Мен өзімнің карьерамнан гөрі жалпы бір айрандай ұйыған отбасын армандадым. Берекелі, сондай бір қазақы дәстүрді қатты ұстанатын отбасы болсам деп армандадым деп қалдыңыз. Сол арманыңызға жеттіңіз де. Қазір елдің алдында сондай бір халықтың көзайымына айналып отырған отбасысыздар. Айтайын дегенім, біздің бағдарламаны қаншама қыз келіншектер көреді. Келіншектердің құлағына алтын сырға. Сіз отбасылық құндылықтардың қағидаларын осыншалықты дәрежеге қалай жеттіңіз, сол туралы өзіңіз тарқатып айтып беріңізші. Енді бұл бала кезімнен сіңіп өскен нәрсе ғой, тәрбие ғой. Ата-ананың, соның ішінде мен ата-әженің қолында тәрбиеленген қыз баламын. Әжем марқұмда арғашын айтып отыратын, отбасы болу, әйел болу, әйел қыз баланың міндеті, ана болу деп. Содан соң тіптен мына үлкен оқу орнына түскен кезде институтта да ұстазымыз арғашын айтатын, актриса болу міндет емес, ана болу міндет деп. Ана бақытын сезіну, бала сүйу деген ол әр әйел өзінің миссиясы бітіп қарасаңыз. Бұл енді арасында да менің өзімнің арманда өскенім, Құдайға шүкір, Алла Тағала жеткізіп отыр. Ауылда да көп балалы атанаға, балаларға жаңа атаналарға қызығатымын. Өзімнің шешемде жеті құрсақ көтерген көп балалы ана. Бір мен тіптен айтып отырмын ғой, бір 12 баласы бар атана болатын. Соның бір қызымен өзім жолдасым болған. Бірге оқып, бірге өтірдік. Мен де 12 баланың бірісіз ба? Қандай керемет. Ол үйімен шешеме келіп айтатымын, неге сенде біздер 12 болмадық? Олардың туыстар жиналған кезде, жаңын мәселен кей, туған күн болатын болса. Артық қонақтың қажет жоқ, 12 бала жаңаға өзінің отбасымен келе қалады. Соның өзінде жаңағы үйге сыймай, далада жаңағыдай үлкен столдар жасап, дастархандар жасап, бір керемет бір үлкен тойға айналып келіп жатады да. Мен де сөйтіп армандайтын, тіптен болмағанда 8 балам болса ғой шіркін деп. Бірақ енді жаңағы оған мамандығымның сәл зиян дейді ау деймін. Жұмыс деп жүрген кезде Құдайға шүкір енді Алланың берген осы төртеуінің анасының. Бұл тәрбие отбасынан әрине. Бұл жаңағы баланы да қазір шүкір келінді болып жатырмын. Міне келіннің өзі бәрі айтады, бөлек шықпай ма, бөлек шықпай ма деген сұраққа жиі естимін, бірақ менің ойымда, менің арманым да сол болды. Мен отағасы екеуміз армандаймыз, осы жаңағы үлкен үйіміз болып, оның ішінде бала шағамыз немерелер жүгіріп жүрсе, оны жаңағыдай қандай керемет. Бірінің баласын әр келін, бірінің баласын біреу емізіп, ана жұмыс жасап жатқанда басқасын қол тимей жатса, бір-біріне қол қабысқылар жіберіп, абысындар бір-біріне көмектесіп жүр, бір-бірінің баласы тіптен емізе салып, бірге өскен бала қандай бауырмашыл болады, иә? Сондай менің өзімнің арманым. Алла Тағала енді соған жеткізіп келе жатыр соған. Келе жатыр, шүкір. Келініме де айтамын қазір. Ол мысалға бөлек шығып кеткен келін, ол келін ғой дегенмен де ол ата-ананың сенің жаңа отбасылық тәрбиені, ол өз үйінде көрген нәрсе бөлекте. Қазір шаңыраққа біздің шаңырақтағы тәрбие тіптен бөлек нәрсе ғой. Сізді қазір сөзіңіз аузыңызда. Жалпы Әзірбайжан Мәмбетов сіздің бойыңыздағы талантыңызға ерекше мән берген екен. Жалпы өмірде сізге бір өнерге жолдама бергендей сізге ұстазыңыз болған екен. Мен ұстазым Тұңғышбай Жаманқұлов, бірақ әзекеңе мен осында 2000-ші жылы жастық мастық қой енді. Жаңағы Рүстем 5-те, 2-ші жылы Мирас 7 ағайлық. Сол сентябрь 42-тің 10 күні мекен осы Астанаға көшіп келдік, екі баланы қолға ұстап алып. Сол кезде енді қазір ойлаймын, қалай қорықпадық біз. Бала болса кішкентай, алдымызда қыс қақаған, Астананың қысы да енді білесіз ғой. Күтіп отырғанда ешкім жоқ, ешкімді танымаймыз, жүгіріп әйтеуір келе қалдық. Келіп жаңағы пәтер жалдап бірден шүкір аққа Құдай жақ деп жаңағы орналасып алғаннан соң Қалеке театрына бардым. Ол кезде әзекең марқұмның көзі тірі, кіріп келіп осылай да осылай деп барлығын түсіндіріп айтып жатырмын енді. Сөйтсем, пиши заявление и завтра на работу дейді. Ол кісі орысша сөйлейтін да, сондай кісі.
бақыттан басым айналып, иә, бақыттан басым айналып, әйтер үйге білем, жүрегім көңіліңіз алып ұшып, алып ұшып жетіп келгенімді. Мен өткен ондай шыны керек. Негізі алады деген ой болды. Мен тіптен алмайды деген ой да болмады. Өзі сондай өмірде өзі жаңа өзім ерке қыз болып өстім деп жаңа ата-әжемнің қолында өскен қыз болмады. Тіптен өзіме жаңағы сенімім мықты болды. Дегенмен де бірден солай ала кетеді деп ойламаппын бар ғой өзі. Жалпы сөзіңіз аузыңызда. Сіз соншама бақыттан басыңыз айналды. Сізді Қалеке театрына жұмыс қалған үшін. Бірақ та әйтсе де актриса ретінде өзіңіздің шыңыңызды ала алмай қалдыңыз. Шыңыңызда бір әттеген ай жоқ па? Жоқ. Мен өткені өзім отбасылық құндылықты бірінші орынға қойғаннан кейін де мен оны сүйікті мамандығым ретінде ғана өзіммен бірге алып жүруге ғана тырыстым. Өзімнің жүрегімде менің ата-анамның жаңағы енді түстім, ата-анамды шыны керек тыңдамай кетіп қалған. Өйткені ата-анам дәрігер болса екен деп армандаған мені. Мен жоқ, мен актриса боламын деп ата-анам тыңдамай кетіп қалғаннан кейін де оны тастап кету мен үшін қиындау болды. Мәселен, бірақ сүйікті мамандығым ғой, осы жылға дейін міне жақында осы балалардың тойының алдында да осы кішкене өзімнің балаларға жетпей жатқанымды сезінкірей бастадым соңғы жылдары. Өйткені қазіргі заманда зымырап өтіп жатқан заманда шыны керек ана жақ мына жаққа бөлініп жұмыс жасаудың өзі таңдау тұрды сізде. Иә, бір таңдауға келу керек болды. Сосын мына тойдың алдында үлкен тойдың балам үйленді ғой, үстімнің сол тойдың алдында сол шешімді қабылдап театрдан кеттім. Бірақ өкініш жоқ, өйткені оған мен сіз алынбаған белесті сіздің ананың сүті мен баланың бойына берілген өнер сіздің балаларыңыз алып жатыр сол белестерді. Шүкір. Әрқашанда мен армандадым, балаларымыз өзімізден аса туса екен. Әкеден аса туу деген ол ата-ананың бақыты. Әр әке тіптен қанша ол жаңағы қандай үлкен жетістікке жетіп жатқан әкелердің өзі баласы асып кетсе екен деп армандайды, солай емес пе? Қазір біреу Қазақстанды бағындырып жатса, қазір дүние жүзін бағындырсам деп те армандап жатады. Сол сияқты шүкір Аллаға бізден асып жатса, осы балаларымыздың арқасында марқайып, шалқайтсын деп қана тілейтін адамдармыз өзіміз. Сондықтан да мен ешқандай бір өкініште бола алмаған жоқ. Өйткені іштей мен дайын болдым. Мына 4-ші жылды босанғаннан кейін жаңағы декрет демалыста отырған кезде де мен содан шықпасам ба екен деген де ой болды. Бірақ үйреніп қалған ұжымың, бауырларың болып кеткен, енді 17-18 жыл бірге еңбек еттім ғой осы Астана қаласында. Оларды сол кезде мен сол достарымды қимай жүрмін ғой. Иә. Сол үшін де жаңағы декреттен шығып 1-2 жыл осы жұмыс жасап. Айнұр ханым, балаларыңыздың бәрі биязы, сондай тәрбиелі. Қалай тәрбиелейсіз оларды? Ұлы болсаң кішік бол деген ол күнделікті айтылатын сөздердің бірі шығар. Жемісі беретін ағаштың жерге қарап тұрады, жемісі берер ағаш. Сондықтан да тіптен кей кезде орысшасында осы қойылдым. Айналайын жаңағы, чем проще, тем лучше. Өзі деп жаңағы. Балалар, иә, біздің үйге келген адамдардың бәрі таңғалады, осы сіздің балалар ауылдың балалары сияқты деп ше, мысалға. Өйткені мен ауылдың қызымын ғой, енді әкесі де ауылдан шыққан, соның ішінде салт дәстүрді өн бойымызға сіңіріп өскен балалар болғандықтан да шығармыз енді. Мысалға қазір балалар күнделікті бәрін қарап отырады, қазір жас келін түсті, жұма күні шелпек пісірілді ме, оның барлығы. Сөйтсек Құдайға шүкір, келініміз де соның бәрін өн бойына сіңіріп өскен қыз екен. Жаңағы ең бірінші құдаларымызды көрген кезде де қуандық. Тура өзіміз сияқты. Барлығын қазақи, ата-әжелерде тура өзімнің ата-әжелерім сияқты. 80-ден асқан үлкендері бар екен, өсіп өнген, көргенді жердің қызы. Мен қазір қызыма артық ештеңе айтқым да келмейді, өйткені барлығын өзі де біледі. Сіз қазақ айтады ғой, пейіліңе берсін деп. Сіз бір пейіліңізге, өзіңізге, аппақ жүрегіңізге беріліп жүрген жансыз ғой. Әңгімемізді жарнамадан кейін жалғастырсақ, дәл қазір жарнамаға кезек берейік. Айнұр ханым, Орал қаласының Алматы қаласындағы есеп беру концертінде сахнада күйеуіңізбен табыстыңыз, таныстыңыз. Жолдасыңыз Ерболат хореограф мамандығы. Сіз актриса, сол махаббат екеуіңізді жалғап, осы күнге жетелеп келе жатыр. Жалпы отбасында, мысалға сіздің байқағаным, кейбір аналар балаларына
барлық өмірін арнаған кезде өздерін ұмытып кетеді. Балалар бір биік шыңды бағындырған кезде. Сіздің бойыңыздан бір өзіңіздің балаларыңыз да жетістікке жеткенмен өзіңізді де ұмытпағаныңызды байқаймын. Өзіңіздің жаңа отбасыңызбен қарым-қатынасыңыздың да бір сол кезде жаңадан қосылғандай қыз бен жігіт сияқты қарым-қатынасты сақтап қалғаныңызды байқаймын. Оның да сырын бөлісіңізші. Қалай енді ол бала бала, бірақ 30 жыл болғанша осырақ шашалы болсын деп жатпай ма қазақ? Ол сенің өмірлік жолдасың, өмірлік серігің, онымен жақсы болуың керек. Мысалға, қалай ол сүйіп шыққан адамың? Мысалға, жүрегімізді дүрсілдетіп, жүрегіміз басымызға шығып, жаңағы ештеңеге қарамай, мысалға, қайнаға үйленбей тұрып, ешкімді тыңдамай үйленіп кеткен адамдардың біріміз. Қайнағам бізден кейін үйленді. Мысалға, інісі жаңағы сол махаббаттың арқасында бірінші екеуміз жаңағы есеп беру концертіне таныстық. Айтпаңыз, сол жаңағыдай бір Ромео Джульетта. Сіз жаңа танысқан кезде оған сізге бірнеше жігіт ниет білдірген екен, сол жағдайды айтып беріңіз. Сөйткенде қызық болған ғой, үш дос. Үшеуі келісіпті. Менің сырттан бәрі қарайды екен, жас актриса, Оралда кәдімгі хит болып жүрмін ғой ол кезде. Ой, жас актриса келді деп барлығы келеді, танысқысы келеді, таныса алмайды. Алматыдан келген. Иә, содан Алматыдан келген, содан бір неше жігіттер келді. Таныспадым мен. Ал мен кім алыста жаймен қарап жүрді. Таныспаған кезде көзқарасыңызды көрсетіңізші. Таныспағанда мен өзі бар ғой, кішкене ол кезде сіз әңгіменің арасында айтып қалдыңыз да, деп. Мен өзі ерке қыз болдым. Кішкене сәл еркек шоралау болдым. Айтып отырмын ғой, мен жаңағы атты үйреткен, аттың құлағында шабалатын қыздардың бірі болып өскем өзі. Ауылда күміс деген бір қыз болды да, аттың құлағында ойнайтын. Соған еліктейтінмін, бала кезім ғой енді ол кезде. Мен де ат үйреткен сондай қыз болғам. Жігіттерді шамалысын жақындата қоймайтынмын енді. Бүйтіп жауап кетсе деп тұрып жауап беремін. Жолатпайтынмын. Сол күйеуім жәмен жүрді. Ол білді ау деймін, мен сезіп жаңағы мінезім. Содан артымда тұр. Мен оның демін сезіп тұрмын да. Кәдімгі былай қарасаңыз алыста кәдімгідей тұр. Бірақ сезіп тұрмын. Бір өзіме болады ғой жаңағыдай жақын адамдарды сезінесің. Жүрегің сезеді. Сезіп тұрып, бірақ жайлап айналшықтап тұрып қасыма келді. Сізбен танысуға бола ма? Сонымен қалай танысқанымды өзім білмеймін, бірақ таныстық екеміз, әдемі таныстық. Сосын қасымда тұрды, бір-бірімізден ұялып сөйлесе алмай тұрдық. Ол кезде қазіргідей емес қой енді. Андай мындай деп сразу ол сосын жаңағыдай таныстық та сол жерде сонымен қалды. Ол кезде ұялы телефон да жоқ. Оралға келдік. Бір айдың көлемінде менің жерлес бала арқылы, біздің ауылда жақын бізді танитын, сол арқылы мені жатақханаға іздеп келді күйеуім. Содан бастап екеуміз жаңағыдай сөйлесіп жүрдік бір жылдың көлемінде. Күйеуіңіздің сезімі сізге дәл бірінші көргендегідей десе сенемін. Әлі күнге шейін қылықтысыз, әлі күнге шейін тәттісіз. Рахмет, рахмет. Сондай бір қылықты әйелсіз. Әйелдің бір қылық деген соншалықты бір сұлулығын аша түскендей деп ойлаймын. Ойбай, рахмет. Енді ол өз өзін ұмытып кетуге болмайды адам деген. Әйел ол қай жаста да әйел. Көрдіңіз бе? Мысалы қазақта көбіне мен өзім жас қыздарға айтып жатамын, күйеуге шықты болды. Барлығы кетеді, өз өзін ұмытады. Жоқ, сен несімен сол балаларың саған қарап отыру керек. Мысалға қазір біздің кенжетайымыз 41-де ол дүниеге келді. Оның кінәсі не? Ертең оған балалар саған атаң мен әжең келіп тұр деп айтса, ол балада комплекс пайда болады. Көрдіңіз бе? Біз сондықтан да әкесі екеміз қаз барымша жаңағы әкесі де тренировкаға барады. Денесі әдемі, енді өз өзін жақсы. Бәріміз де тұрып дұрыс дене бітіміз әдемі ұстап жүруге тырысамыз. Өйткені ертең ол бала келгенде ата-анаң келіп тұр деп жаңағы баланы тәрбиелеудің ең дұрыс жолы деп ойлаймын мен өзім. Балаға жақсы өмірдің үлгісін көрсету. Дұрыс. Бала соған қарап талғамында дұрыс пайда бола бастайды баланың ше. Енді жаңағы талғам көп, мысалы соның ішінде қазақтарда балалар талғамсыз өсіп жатыр. Сосын айтады, анау керек, ана киіп атқан киімі мен жан дүниесі бір-біріне келіспей жатады. Содан соң ол балада басқа достарының алдында жаңа комплекс пайда болады. Мысалы психологтарында оны жиі айтып жатады ғой. Содан кейін сіздің бір әңгімеңіз ұнады. Біз Ерболат екеуміздің әңгімеміз бітпейді деп. Иә. Әңгіме біздің әңгіменің қызық болған кезеңіміз. Отбасылыда біздің жаңа қазақ отбасыда көбіне күйеулермен әңгімелесу азайып кететін сияқты әйелдердің. Жай ғана бір балалар аман ба деп қана сөйлеседі. Бір әңгімелер таусылғанда отбасының күйеу мен әйелдің арасында салқындық сезіледі. Салқындық кіреді екі ортаға.
Өйткені ол ой басқа елдерде шығар деп ойлаймын менің ойымда. Ес жаңағы ойы сол отағасымен бірге қартаюды армандайтын әйел менің ойымда сол жылулықты сақтауға тырысады. Сол отбасындағы жылулық, баяғыдағы сезімдерді, енді қолынан келгенше, әрине оңай емес күйбің тіршілікте, бала туу, бар нәрседен жұмыспен екі ортада жүгіріп жүріп ол сақтау үшін мықтылық керек. Қыз баланы неге шыдамды бол, сабырлы бол деп тәрбиелейді. Осының бәрі әйел адамға керекті нәрселер. Ол жаңағыдай. Сондықтан да шығар енді біз мысалға қанша бір кезінде айтатын, мен жаңа еркек шора болдым деп айтқаннан шығады, шешем айтады, осы қыз қандай әйел болады екен, өрдең дөрдең деп айтатын да. Сол кезде әжем марқұм айтатын, осындай тентек қыздардан жақсы әйел шығады деп та. Сол кезде сөйтіп өз-өзім мақтап қоямын енді, әжем марқұм менің жақсы әйел болатыныма деп сеніп кетті. Сол кісінің жаңағы еркелеткенінің арқасында да менің өзіме деген жаңағы самооценкам өте жоғары болды. Бала кезімде мысалға ауылдан келген балаларда ол өте аз болып жатады, бүйтіп қарасаңыз. Қазіргі кезеңде де сол. Қаланың балаларының қасында өз-өздерін өте төмен сезініп, тіптен ойын жеткізе алмай сөйтіп жатады. Мен Құдайға шүкір, мен қалаға келгенде де бір-екі ауыз орысша да білген жоқпын. Орысша да білмейтінмін, бірақ жақсы достарым тауып, бірден сол ортаға кіріп кеттім өзі. Ешқандай қатты қиналған, тек орыс тілін білмегенім қиналған шығармын, орыс тілін білмегеннен. Ал былай сонша келін ененің топырағынан жаратылады. Келініңіз бір көргеннен жүрегіңізді бауырады ма? Кей жағдайда мысалға аналар өздерінің балаларын қимай жатады. Жаңадан келін әкелгенде баласының ішінен бір қызғаныш сезімі болады. Сізде ондай сезім болған жоқ па? Келінім маған өзіме қатты ұнайды. Онымен үйленбестен сыртынан өзім білетін едім ол баланы. Дәстүрлі әнші, талай бір той томалақтарда көрген ол баланы, өзім жақсы білетінмін келінімді. Тура Айжан мен келінім болғанда өте қатты қуандым. Содан соң жаңа ұқсас нәрселеріміз өте көп. Өйткені жаңа құдағиым айтады ғой, мына қызды мен емес сіз туған сияқтысыз ғой деп ше. Қатты ұқсаймыз екеміз. Ол да жаңағы кішкене бала кезінде еркек шығарлау, мінезі де сәл біледі өзінің мінезін қай жерде жұмсау керек екенін. Өте ақылды қыз. Тіптен осы түрлеріміз де ұқсатып жатады қазір енді мына комментарияларды қарап жатсақ, тура келініміз өлең айтады келініңіз. Иә, дәстүрлі әнші. Жас бола тұра барлық дәстүрді, барлығын біледі өзі. Жаңағы нағашы, атасы, әжесі де қазір көзі тірі. Сондай бір керемет кісілер. Ұйыған кәм қайма керемет, ал өз ата әжелері де Ақтауда өте белгілі мынандай қолөнер шеберлері болыпты өзінің туған әжесі. Ақтауға алғаш рет жаңағы мынандай қазақи өрнектерді алып келіп, жаңағыдай қазақ дәстүрлі жаңағы ұлттық киімдер тіккен кісілердің бірі болған екен алғаш. Сондай бір керемет жерден қыз алдым. Келініңізге қандай ақыл айтасыз? Ене болып? Енді ене болу үшін дайындалдым. Дайындалдым. Дайындалдыңыз? Дайындалдым. Екі жылдың көлемінде мен өз-өзімді. Мысалға, бұл енді мамандығымның маған беріп жатқан несі шығар, жаңағы қалай айтсам екен. Көмегі. Көмегі. Өйткені бізде актерлық жұмыста самостоятельная работа деген бар, білесіз ғой. Енді сол мысалға мен өзім адам болып та, әйел болып та қалыптасу үшін өзіме өзім осылай жұмыс жасадым, өзіммен өзім. Өзімді өзім тәрбиеледім. Нағыз әйел қандай болу керек? Мысалға, жаңағыдай шешем айтқандай өрдең-дөрдең болу керек пе? Жоқ, қазақи, жаңағы нәзік, биязы, жаңағыдай үлкеннің алдын кесіп өтпейтін қандай болу керек? Ал сен қандай болсаң, тіптен көзің жетеді, өзің көп жүргеннен көресің. Расында да адамның ниетіне беріп жатады. Кей кезде сондай бір енелерде тура сондай өздеріне бір келетіндей келіндер де түсіп жатады, сай келіндер. Сондықтан да мен өз-өзім тәрбиеледім жаңағыдай ене болудың өзіне. Келін түскен кезде мен келініме айттым, қызым, мен саған бір-екі жылға дейін жаңағы қолымнан келген нәрсені үйретемін. Осы нәрсенің бәрін өзің бойыңа сіңдіріп аласың дедім. Ал кейін жаңағыдай ол екі жылдан кейін дұрыс болмай жатса, сол кезде мен саған айтамын дедім. Ал мен өзім негізі тез қағып алғыш адамдардың санына жатамын. Бір нәрсені жасаймын деп көрдім бе, тіптен алыстан байқап отырып мен ол нәрсені кейін үйге келіп тез жасап аламын. Одан да дұрыс қылып жасап алуға тырысамын мысалға.
ондай қасиет келінімде де бар. Шырмамыз қойлауымын өзім. Бірдеңені білмеймін деп айтқанды жек көретін кішкентай кезімнен. Өйткені анам мен оны бітіріп жаңа барған кезде мен барлық тамақ, әйел баласы, қыз бала не істеу керек білу. Тұшпараны керемет тием дедіңіз. Иә, тұшпаранды әдемілеп тұрып түйетінмін. Қайта қазір ұмытып қалдым өз. Қазір мына заман тапсырысқа үйретіп тастады ау деймін адамды. Ол да жақсы емес, бірақ шама келсе қазір келініме де айтамын. Ондайға үйренбе. Өзің жаса. Өзің жасағаным, өзің жаңа отбасыңа, сенің махаббатыңа өзің жаңа жасаған нәрсе бәрі ерекше болады. Қолдан жасалған нәрсе бәрібір келе жатырмыз. Бір кезеңдер болды, тоқтап қалып, бәрін сатып алып, жаңағыдай тапсырыс беріп, бірақ қазір қайтадан үйден жасаған нәрсені аңсап отырып, келген қазір кейгезде ауылдан келген адамдар бізге келсе, қымыз, қазық арта, ірімшік, жент деген қазақтың ауылдың тамақтарын біздің үйден тауып жатқан кезде деп тура сіздер ауылдағыдайсыздар ғой деп. Өйткені мен айтамын, қазақ қазақтың тамағын жеп өсу керек деймін да. Мынадай фастфуд жеп өскен бала қандай болады? Жаңағыдай үйдің женті бар, тар талқанымен шай ішіп отырса, тар талқан салып қандай керемет. Берекелі. Берекелі. Мен шешем де өзі берекелі адам, өзі Құдайға шүкір түскен жерімде менің үлкен енем деген ауылды дөңгелетіп жіберіп отыратын үлкен марқұм сондай кісі болыпты. Мүгіл әжеміз кәдімгі айтады ғой, ойбой, ол кісі тірі кезінде ауыл күнде қонақ күнде той дейді жаңағы кісі, сол кісі. Жинай қалады дейді, ет қазанда қайнатып сала қояды дейді. Иә, ет қазанда бауырсақты қуыра қояды. Бәрі қуыра қояды, жеп үлкен дастархан жайлай кетеді да. Мәресере болып дейсіз. Сол, иә, айтпаңызшы. Өмірдің бір қызығы да сол ғой. Өмірдің нағыз философиясы қызығы. Керемет бас қосу, жиын тойлар болды. Керемет бір қайталанбас нәрселер ғой, бүйтіп қарасаңыз. Жаңағы мен келін болып түскенде атам көзіне жас алды ғой. Мамам келді ғой деп ше. Көрдіңіз бе, мен атамның мамасынан тура алмай қалдым. Алмай қалдым. Дейді да, былай қарасаңыз. Сіз келдіңіз келгенде көзіңізге жас алдыңыз ба? Иә, мен жас алған, мен қызық болған қысырға салуға барып, құдағиым жылаудың орнына мен жылап отырдым. Өте көңілшек адаммын мен. Қуаныш, өйткені менде осындай жаңағы адам артына қарап қана біледі ғой есейгенін. Жаңағы алдыңда жүгіріп жүрген балалар қазір есейіп тәте деп тұрған кезде тәте болып қалыппын ғой деп бірінші тәте деген кезде де үйрене алмай қазір Құдайға шүкір оның тәте деп айтпаса біртүрлі болып тұрады қайта сол тәте. Өз жасыңды қабылдау. Иә, әр жастың өзінің бір керемет ерекшелігі бар, өз жастың жаңағы бір салмағы бар, сол әдемілігі бар. Әдемілігі бар расында да. Мен кей кезде ойлаймын, қайта мен қазіргі жасымда өз өзімді жақсы сезінетін сияқтымын. 20 жастан гөрі деймін да, бүйтіп қарасаңыз, немесе 15 жастан гөрі ма мүмкін. Өйткені мен өз өзім таптым. Маған керекті нәрсені мен тауыптым да өмірде. Жаңағы үйлесімшілік, үйле жаңағы. Отбасы, бала, шаға маған керекті нәрсе, жан дүниеме не керек болды. Шүкір өнерден де кетіп қалып жатқан жоқпын. Сол өнерді өзіме жасамаған нәрсені, өзімде итеріп тастаған нәрсемді балаларыма жасап жатырмыз қолымыздан келгенше. Сондықтан шүкір. Ене болуға дайындалдым деп қалдыңыз. Әже болуға дайындалып жүрсіз. Әже болуға дайынбыз. Біз дайынбыз. Күйіміз, екеуміз күнде жатардың алдында бірден енді атты ойластырып жатырмыз. Іздейміз енді. Бірақ әлі болған біздер ырымшылмыз ғой. Әлі іштеңе айтқызбаймыз ешкімге. Бала дүниеге келмей ауыздарыңызды іштеңе шығармаңыз. Жоқ, жоқ, болмайды. Білмеймін, өзі ырымшыл болғаннан кейін сондай болады. Бірақ күнде жатарда қандай болады екен. Маған ұқсайды деп бір бірімізге ұқсап таласатынға өзі таласа бастадық уже. Маған ұқсайды, білмеймін, өзім іштей бір маған ұқсайтын қыз дүниеге келетін сияқты көрінеді де. Армандайсыз? Бұл арман емес сияқты, бір менде сезім мен интуиция мені алдамайды өмірде. Сезімім сосын интуиция менде түп түсем көп нәрсені. Бірдеңелерді солай болады деп ойлаймын. Балалар да айтады ғой, анашым айтты ма, ол тура келеді деп. Өзі бір дөп түсіп отырып, сондай болатын сияқты болып көрінеді. Әр баланы да мен сезінетін, мен өзіңсіз білетінмін балалардың ұлы болатынын. Іштей сезесіз? Сеземін, иә. Ай деген жоқ. Осы ұл болады дейді. Күйеуім қыз ба деп өзіне жоқ дейді. Сол қызық па, сол бір кезеңдер қайталана берді өзі. Бірақ керемет кезеңдер ғой енді. Ол қыз күтіп отырады күйеуім музейге кіріп кеткен кезде, шыққан кезде ол деймін. Сол сияқты жаңағы сіз оқып қалдым әлеуметтік желідегі парақшаңыздан, Рүстемге аяғыңыз ауыр болғанда классикалық музыкаға жерік болыпсыз. Айтпаңыз, бұл қызық болды мен үшін. Мысалға мен ешқашанда классика тыңдап көрген қыз емеспін.
ол кезде. Мен кішкентай кезімде Қайрат Байбосыновтың өлеңді әне жаңа пластинкасы тұратын біздің үйде жаңа пластинкасы. Содан соң ол кезде жаңағы Роза Рымбаева білетініміз Нағима Әскәлиев, соларды өзіп тыңдап өскен балаларымыз ғой, деп қарасаңыз. И жаңағы аяғым ауыр кезде білмеймін, классикалық музыка тыңдаған білемін. Ол кезде мынандай кезең емес қой, бәрі ештеңе жоқ. Содан жоқ базар аралап жүреміз, іздейміз кассета ғой ол кезде. Кассета бір жаңағы сіңілім әйтеуір романтик па, бір әйтеуір неміз болды. Магнитофон. Магнитофонымыз. Соған кассета іздеп Оралды құрттық. Сосын бір қайнағам бар, рулас қайнаған болып келеді, Оралбек деген. Ол кісі жаңағы өте жаңағы бір врач бола тұра, сондай бір мәдениетті кісі. Айтып отырмын, білмеймін, өнер, негізі өнер адамы болу керек сияқты болып жүрегі нәзік. Сондай бір жүрегі нәзік. Сол кісі тыңдайды екен. Сенесіз бе? Сол кісі маған сол кассетаны әкеліп береді, Моцарт пен Бетховен. Сол Бетховенді анам тыңдағаннан кейін көңілім жай тапты ғой. Содан туғанша тыңдадым, туғаннан кейін Рүстем тыңдады сосын. Соны қоссақ Рүстем ұйықтайды, сол өшірілсе Рүстем ұйқыдан тұрады. Қызық тамаша. Иә. Жалпы сонда өзіңіздің бір жүрегіңіз өте нәзік адамсыз ғой. Сіз білмеймін, солай шығар. Сіздің жүрегіңіз соншалық сезініп отырмын. Сіз бір сөзіңізді айтып қалдыңыз. Кез келген отбасылық жағдайда ең бірінші әйелді кінәлау керек деп. Осыны ашып айтыңызшы. Енді қараңызшы, әйелдің артық қойған жүгі былай қарасаңыз көп. Әйел дүниенің діңгегі дейді. Қараңыз. Енді дүниенің діңгегі бола тұра, еркекті дүниеге әкеле тұра. Қалай сіз әйелден көрмейсіз? Логика, бүйтіп қарасаң, просто кәдімгі логика. Әйел ана. Бесік арқылы әлемді тербетеді. Иә, әлемді тербетіп отырған адам. Иә, бұл жаңағы сөйтіп отырады тұра, енді еркектен көру деген, мысалға мен қазір өзім ер бала тәрбиелегеннен кейін де еркектің психологиясын өте жақсы білемін. Еркектен көп нәрсе күтіп қажет жоқ дейсіз. Қажеті жоқ, еркек қандай солай қабылдап қана үйрену керек. Болды. Иә? Содан соң жаңағы оны түзетем деп, мысалға жаңағы кей кезде жаңа өзіңіз айтып отырсыз, әйелден көремін, өйткені таяқ жесе де әйел күнәлі деп ойлаймын мен. Неге таяқ жемейтін әйелдер бар да, неге таяқ жейтін әйелдер бар? Қараңызшы. Егер дүниеде барлық әйелдер таяқ жеу керек болса, таяқ жейтін еді. Жоқ, таяқ жемей денесіне бір іште жаңағы саусақ тимей өтетін әйелдер бар бұл өмірде. Нәзіктігін де сақтап, барлығын сақтап әдемі өтетін әйелдер бар. Ал жаңағы ұрып, ұрған сайын доп аспанға секіреді дейді, ұрған сайын қатайып, қатал еркек тәрізді болып кететін әйелдер бар. Сіздің әңгімең сондай тамаша, бірақ біздің уақытымыз да тәмамдалып келеді, Айнұр ханым. Ертең әйелдер мерекесі қарсаңында әдейі өзіңіз шақырдық. Бүкіл қазақтың әйелі деген атқа лайықты ханымсыз. Қазақтың әйелі қандай десе сізді көрсетер едім. Сондықтан осындай бір нәзік жүрегіңізбен ер азаматтарымызды жаңағы сахнаға шығарып, өзіңіздің жігіттеріңізді жүре беріңіз. Қазір біз сізді құттықтап келіп отырған, балаларыңыз сізді құттықтап келіп отыр екен. Қарсы алайық. Рахмет. Жүріңіз. Сәлем, жігіттер, қалайсыңдар? Сәлеметсіңдер. Рахмет. Келіңіздер, мамаларына арнап ән салып келіп отыр екен. Рахмет. Сондай? Жүріңіз, мұнда отырайық.